14-ші Наурыз көрісу күні бұл күн еліміздің батыс аймағында ерекше аталып өтеді. Кең даланы көсіле жайлаған бабамыз үшін қыстан аман есен шығу маңызды болған. Ал көктем келіп, жерана босанған уақытта тұрғындар бір-бірімен сағынысып, жүздесіп, төс қағыстырған. Ең бастысы көрісу кезінде арадағы өкпе ренішті ұмытып, мал жан амандығын тілдескен. Толығырақ сюжетте. Bir jasın men jasın kutlu bolsın, jasın qayırlı bolsın. Bul körsü meyramında aytılatın selem beru uğumdarı 14-ci Nauruz Taŋşabağı bilini bastağandan da qartı bar üyler erte uyanıp körsüp kelet adamdardı kutıp oturadı. Körsüge eşkim arnayı şaqırılmaydı, jayılğan dastarxan jiyılmaydı. Adamlar bir-birine tüske deyin körsüp şığuğa tırsadı. Qısqası tüske deyin nağız meyramnın lebi seziledi. Мерекенің шығу тарихында қазіргі таңда талас бар. Кей тарихшылардың мәліметіне сүйенсек, 1918 жылы 24 қаңтарда Халқым кеңесі осыған дейін қолданыста болып келген күнтізбенің орнына Григориан күнтізбесін енгізген. Осы кезде қазақтың жыл есебі шиеленіске түсті. Нәтижесінде жыл басы 22 Наурыз жаңа күнтізбемен есептелген отырықшы халықтардың мейрамы болса, көрісу қазақтың атам заманнан келе жатқан ай күнтізбесімен есептелгендегі нағыз көшпелі халықтардың мерекесі деген ұғым қалыптасты. Осы тұста ақсақал Ақмырза Батыр Қайыровта жыл басы 14-ші Наурыз деген пікір білдірді. Анау Иран, Түрк елдерінде 14-ден бастап тойлайды. Ал біздің Қазақстан, алақандай Қазақстан екіге бөлініп, анау ұлы жүз мына жақта, орта жүз мына жақта деп, жермексіні тойлаймыз деп, әйтеуір былай-былай жан жаққа кетіп жатыр. Ол шындығында жылдың басы 14-ті. Мынау Батыс Қазақстан 4 облыс, Ақтөбе, Орал, Атырау, Маңғыстау, бұлар ертеден осыны қалыптасып қалған мерекесі. Бұл кеше тіпті қылышынан қан тамған Қызыл империяның кезінде де біздің ауыл, біздің еліміз тойлап отырды. Енді мынандай ұлы той жасамаған, бірақ міндетті түрде көрісу деп құттықтап жылдан аман шығып жатырмыз ба, сізге деген былтырдан бермен қарайғы өкпе назымыз болса кешірсейік деп төс қағыстырып құшақтасып көрісіп отырған. Еліміздің батысында, оның ішінде өңірімізде ерекше басымдылыққа ие көрісу мерекесі турасында қала жастары, қала тұрғындары не біледі екен? Сұрап білейік. 14-ші наурыз қандай мереке білмейсің бе? 14-ші наурыз қазақтың мерекесі. Көрісу мерекесі. Сол қандай мақсатта тойланады ол негізі? Апа қысын аман шыққан үшін десе болады. Бір оның ағайыны досы жағдайын сұрап. Қандай мереке? 14-ші күні 14-ші наурыз. 14-ші наурыз жайлы десің бе? Қандай мереке? Қазақтың жалпы көрісу мерекесі. Қандай мақсатта тойланады енді біздің батыста? Амал мерекесі. Амал мерекесі. Қандай мақсатта енді? Қыстан шығу ма? Қыстан шығу ма? Аман қаласа ма? Жалпы естулерің бар негізі. Қандай мереке 14-ші наурыз? Білмедім. Қандай мереке 14-ші наурыз? Көрісу мерекесі. Қандай мақсатта тойланады ол жалпы білесіз бе? Батыста. 14-ші наурыз жайлы естулеріңіз бар ма? Жалпы қандай мереке ол? Көрісу мерекесі. Көрісу мерекесі енді қандай мақсатта тойланады жалпы біздің батыста? Жалпы батыста наурыз 22-ші наурыздың бастамасы ғой. 14-ші наурыз. Көрістіңіздер ме жалпы? Иә, біз осы батыстамыз. Оралға аз көрсеттік. 14-ші наурыз жайлы білесіздер ме? Қандай мереке 14-ші наурыз? 14-ші наурыз? Иә. Енді алғыс айту күні дейді ғой көбінесе, сол деп ойлаймын. Қандай мереке 14-ші наурыз? Көрісуіміз. Көрісу мерекесі. Қандай мақсатта тойланады жалпы? Қазақта ауылдар енді бөлек-бөлек тұрды ғой. Мына қар жауып жол жабылып қалғанда бір бірін көрмейді қыс бойы. Қыс бойы көрмейді. Көктемде қар еріп жол ашылғанда бар бір бірімен төс қағысып амандасып, сол бір бірінің тірі екенін түсінеді, тірі екенін. Сонда сол көрісу болып есептеледі. Көргеніміздей қала тұрғындары арасында көрісу мерекесі жайында естігенімен нақты білмейтін болып шықты. Ал кейбір тұрғындар мүлде естімегенін айтты. Аслан Мәлік, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.